Сәлем, достар! Технологиялар әлемі каналына қош келдіңіздер. Сіздермен «Қалай жұмыс істейді» жобасы. Бүгін біз сіздермен күн электр панельдері қалай жұмыс істейді, сол туралы сөйлесетін боламыз. Күн электр энергиясы жаңғыртылатын энергия көздерінің ішіндегі потенциалы жоғары энергия көзі болып табылады. Күн панельдерін ойлап табу жалпы адамзат тарихындағы күннің жер бетіне шашатын сәулелерін өз пайдасына қолданудың екінші мүмкіндігі болды. Ең бірінші мүмкіндік күн термальдық электростанция көмегімен энергия алу болған. Алайда өзінің төменгі пайдалы әрекет коэффициентімен және экономикалық тиімсіздігімен электростанцияның бұл түрі жалпы қолданысқа ие болған жоқ. Бұндай станцияда бірінші күн сәулелерін бір жерге шоғырлап, сол арқылы суды қайнатып, буға айналдырып, кейін бу генераторлары көмегімен электр тоғын алған. Ал күн панельдері